әлемдегі ең сұлу әйел, жүкті әйел. Көңілінде қуаныш, жүрегінде махаббат, ал құрсағында жаңа өмір. Бұл кезеңдегі келіншектер үшін дұрыс тамақтанып, жаттығулар жасап, күтінумен қатар ыңғайлы киім кию де өте маңызды. Сондықтан да біз бүгін аяғы ауыр келіншектер мен жас босанған аналарға өте пайдалы кеңестер беріп, сәнді әрі жайлы киім үлгілерін көрсетеміз. Ол үшін студиямызға екі баланың анасы, жас дизайнер Алтын Сәрсекені шақырдық. Алтын ханым, қош келдіңіз. Сәлематсіз ба. Ал, көрермендерге әңгімелеп айтып беріңіз. Мынау сіздің қолыңыздан шыққан киімдер ғой, өзіңіз тіктіңіз ба? Менің өзімнің тігіншілерім қазір бар. Екі жылдан бастап осы жобамен айналыса бастадым. Бұл деген жоба қалай туындады? Мен күйеуге шығып, енді жүкті болып, ішім үлкейе бастаған кезде көйлектеріме сыймай бара жатқанымды сезіндім. Сонымен дүкендерді аралап, көйлектерді таппай, тігіншіме барып, өзіме сәнді көйлектерді тігуді сұрадым. Өзім қатты сәнді қыз болғандықтан, өте әдемі киінгенді жақсы көретін болғандықтан, күйеуіме де ұнағым келді, толғанымды көрсетпей, семіргенімді байқатып, жасырып, өз талғамыңызбен киім тіккіңіз келді, иә? Иә, тіккім келді. Сонымен мына киімдердің барлығы осы көйлектердің бәрін өзімнің ойымдағыдай жүкті әйелдерге арнап тіге бастадым. Көрсетейікші, қай көйлек ең сіздің көңіліңізден шығатын? Ең әдемі көйлек. Менің көңілімнен шығатын екі көйлек бар. Мына көйлек орысша айтқанда, два в одном. Сонда қалай? Жүкті әйелде келады, туып болғаннан кейін сәбиін, ол омырауымен... Жас аналарға киюге... Жас аналар, иә, емізуге ыңғайлы. Әрине, емізуге де өте ыңғайлы. Тамаша, түстеріне сондай жағымды екен. Және матасы да өте... Сондай бір адам денесіне жағымды екені көрініп тұр. Яғни эскиздерін көйлектің өзіңіз сызасыз. Я, лекаларын өзім сызам. Сосын бәріміз жабылып тұрып, қырай ететеміз оның бәрін, сосын тігемізді. Жақсы. Осылай дүниелер келеді. Түймелерін істіп ақтамыз. Тура осы омырауға. Яғни емізуге ыңғайлығып жасағансыз, иә? Жақсы. Маған да өте ұнап тұр. Ал енді маған мына бір көйлек ерекше көзіме түсіп тұр. Бір соны жақсылап көрсетсек, мына жеңі бар мына көйлек. Бұл енді фаворит көйлек. Сіз білесіз ғой, біздің менталитетімізге сай келмейді мынандай тырыстырып джинсыды кию, шалбарды кию. Оның бәрін енді мен сырып тастап, өзім кең көйлектерді әу бастан жақсы көрем. Сол себепті бұл көйлегіміз 50-ші размер деп ойлап қалмаңыздар. Бұл өте сізді арықтатып көрсететін көйлек. Болашақ аналарымызға өте ыңғайлы. Мынандай әдемі гүлдерінің өзі бір ерекше сән беріп тұр көйлекке. Маған мысалға мына көйлек бәріне де қатты ұнап тұр. Өте әдемі, өте ыңғайлы, жұмсақ, денеге жайлы. Осындай формадағы көйлектерді таңдаған дұрыс. Шын мәнде көп көреміз, аяғы ауыр келіншектер тырыстырып, тіпті іші де көрініп жатады, өте ыңғайсыз, ерсі киініп жүрген жағдайды көргенде, әттеген ай дейтін жағдайларды көп көріп жүреміз көшеде өкінішке орай. Сондықтан да осындағы молынан төгілген, кең пішілген, сәнді көйлекті неге кимеске? Тамаша. Арғарай келесі? Арғарай біздің көйлек, біз... Қызыл түсті көрейші мұнау, не нәрсе қызыл? Бұл болашақ аналарға арналған көйлек. Тойларға барамыз, я? Біз енді тудық, бөпемізді үйде қалдыр алмаймыз, өйткені оны әрдайым сағат сайын емізіп тұру керек. Сол себепті тойға барған кезде сәнді көйлек, сен әдемі болу керексің. Осы көйлекті киесінде, омыра барасында залдың ең арғы шетіне кіріп, отырып, асықпай, мына көйлекті кішкене ғана былай ашып, омырауыңмен емізіп, бөпеңді жуатып, қайттан столыңа барып отырасың, билейсің. Иә, осыған әрине бір әдемі алқа, әшекейлерді тағып, шыққан кезде мынау бүнді бір әдемі сәнді кешкі көйлек, иә? Кешкі көйлек, иә. Түсі де өте әдемі екен. Рахмет. Менің сүйікті жақсы көретін түсім қызыл түс. Келесі, мына бір көйлек бір ерекше сияқты, бір қазақы үлгіде тігілген ба? Бұл көйлектерімнің
сіздерсіз түсінгенде мен қазақ нақышта кішкене көбірек. Баяғыда аналарымыз осында көлік киетін, сол кез есіме түсіп тұр. Осы көлікті мысалы қонаққа кисеңіз, осы көлікті үйде киюіңізге болады. Болады. Мысалы сіз жас келінсіз, жас анасыз, ата енеңіз бен тұрасыз, сіз джинсы, жаман жабыр халат киіп жүрмейсіз ғой, сәнді болу керек. Ал енді бағасына тоқтайықшы олай болса, міне маған мына көлік қанша тұрады екен? Бұл көліктердің бәрін бағасы 20 мың теңгеге де жетпейді. Ой, қандай жақсы, өте жақсы. Мынаны тіпті үйде қонақ күткен кезде де киіп алсаңыз қандай әдемі. Иә, терлетпейді. Өзіңізді ыңғайлы сезінесіз. Білесіз ғой, өзіңіз де білесіз ғой, қабы дейміз ғой, кәдімгісінде. Өте жағымды екен. Білесіз ғой, көңіл күйге шүберек біздің қатты әсер етеді. Менің байқауымша, мынау үстіңіздегі киім де өзіңіз тіккен сияқтысыз. Бұл деген көйлек жүкті әйелге де ыңғайлы, ертең болашақ анамызға да ыңғайлы. Яғни үйге киетін халат, иә? Жоқ, оны далаға да киюге болады, роддомға алып баруға да болады. Менің ойымша, ол бала туатын мекемеге әдемі болып бару керек. Сыланып, сипанып, әдемі көйлегіңді киіп, сен өзіңнің болашақ балаңмен кездесесің ғой. Сол себепті дайындықпен күшті көңіл күймен бару керек. Мен қосыламын сіздің бұл пікіріңізге. Өте қосыламын. Өйткені ол өміріңіздегі ең бір бақытты сәттердің бірі. Сол сәтте бөпеңізді қауышып, аман есен қолыңызға алған кезде анасын әдемі жағдайда көру керек деп ойлаймын, сәби. Енді осы әдемі сәнді көйлектеріңіз біздің болашақ аналардың үстінде қалай тұрады екен, қалай көрінеді екен, соған назар аударайық. Назар аударып, соны бір тамашалағымыз келіп тұр. Ол үшін біз ортаға болашақ аналарымызды шақырамыз. Ал ендеше ана мен баланың төрінде қарсы алыңыздар, болашақ аналар, әдемі, ең сұлу келіншектер. Келіңіздер, қош келдіңіздер. Қандай әдемі сіздер мінекей. Келіңіз, төрлетіңіз. Ал танысып қояйық қыздар. Гүлмира, есімім. Гүлмира. Менің есімім Майя. Майя. Менің есімім Марал. Ал Марал. Мінекей, үстеріңіздегі әдемі көйлектеріңіз Алтын ханымның қолынан шыққан, солай ма? Өздеріңіз ұнай ма? Өте ұнайды, ыңғайлы. Қазір осындай үлгідегі көйлектер өте сәнді. Былай емізуге де ыңғайлы. Қалтасы да бар. Түсі де өзіме жарасып тұрған сияқты. Сізге арнайы тікті ма? Осы көйлекті өзім таңдап алдым. Жақсы, Алтын ханым, сіз арнайы тікпесеңіз де қараңызшы. Кез келген әйел заты киген кезде бірден өзіне арнайы тіккен сияқты әдемі отыра қалған екен. Айтпаңыз. Ал енді бұл көйлекті қайда киеді? Бұл көйлекті далаға да кисе болады, шай құйып, үйде отырса да киюге болады. Жақсы. Бұл Гүлмира есімді моделім, ол қазір екі баланың анасы омырауымен емізіп жүр. Сол себепті осы халат оған қатты ыңғайлы, өте ыңғайлы. Жақсы. Енді маған ұнаған көйлек сіздің үстіңізден көріп тұрмын, қалай ыңғайлы ма екен? Өте ыңғайлы. Өзім осындай көйлекті баяғыдан бері іздеп жүргем. Тіктірейін десем бір тігінші табылмайды дұрыс. Емізуге де ыңғайлы. Емізуге ыңғайлы деп ойлаймын. Өте жарасып тұр. Рахмет. Құтты болсын. Ананың көңіл күйінің көтеріңкі болғаны, ананың көңіл күйі ол балаға тікелей әсер етеді ғой, сондықтан да. Сіздің көңіл күйіңіздің жақсы болғаны, ол енді балаңыздың да көңіл күйінің жақсы деп түсінеміз. Ал енді мынау жиде. Бұл жиде бір қарасаңыз жастардың киетін бір сәнді көйлегі сияқты. Бұл жиде маған өте ұнады. Денеге жағымды, жайлы кең, көңілімнен шықты. Бұл көйлектің жаңағы сіздің көйлегіңізді былай ашып көрсетейік, иә? Бұл көйлек бәріне стандарт дейді ғой, оверсайз ағылшынша айтқанда. Әр қызға жарасады. Сіз болашақ күйеуге әлі тимесеңіз де, қазір алып қойып киіп жүрсеңіз, сосын күйеуге тиіс, сосын киіс, болашақ ана боласыз, сосын аман есен босанғаннан кейін жаныңыз арымдап, жаныңыз аман қалып, сосын ыңғайлы осы замокты шешіп, бір жерде отыра қалып емізе саласыз. Өте ыңғайлы екен. Өте ыңғайлы. Маған мынау жейденің енді өте ұтымды дизайнердің кәдімгі тамаша ойы, қиялы, әдемі іс жүзіне асқан екен.
Рахмет сізге. Өте тұрсып жатырмын, өйткені қазіргі дизайнерларды білесіз ғой. Тек қана апарық, немесе фигурасы күшті қыздарға тігет. Ал мен өзім қиналғаннан кейін осы көйлектерімді тігуге мәжбір болдым. Және менің қиындығым менің бизнесіме айналды деп айтса болады. Алтын ханым, мен байқағаным, сіз сары түсті көбірек жақсы көретін сияқтысыз. Өйткені манекендегі көйлектің көбі сары түсті, тіпті үстіңізге кигеніңізде сары көйлек екен. Неге сары түсті таңдайсыз? Сары түс ол күн сияқты жарқырап, позитивті көңіл күймен жүру үшін тігілген көйлектер. Және менің ішкі дүнием әрқашан сондай жарық, позитивті қыз келіншектерге абысындарыма, құрбыларыма таратқым келіп тұрады. Сол себеп сары түсті кішкентай кезімнен қатты жақсы көремін. Өзімнің мінезіме жақын. Ал енді көйлектердің жалпы түстеріне тоқталайықшы. Түстеріне тоқталсақ, мысалы, сары түс ол көңіл күйді көтереді. Көк түсті көйлекті киетін болсаңыз, өзіңізді жайлы сезінесіз. Сізге бір жайбарақат, бір көңіл күй сыйлайды. Дұрыс. Ал қызыл түске жақындасақ, бұл деген бір жағынан тәбетті де ашады қызыл түс. Өзіне тартып тұрады дейсіз. Өзіне тартып тұрады. Ашық. Нағыз көңіл күй сыйлайтын түс мен үшін осы қызыл түс сияқты. Меніңше ең жақсы көретін түсім. Меніңше ең өзіне сенімді, өзін сұлумын деп санайтын қыздар қызыл түсті таңдайды. Ашық түстен қорықпау керек дейсіз ғой. Қорықпау керек. Алтын ханым, біздің бағдарламамыз тамашылап отырған, әсіресе анау ел-елдегі, жер-жердегі, түкпірдегі жас аналарымыз қызығып та қарап отырған болу керек. Енді ол кісілердің барлығына сіз сияқты дизайнер, тігінші тиімді емес қой. Сіздер алыстасыз мысалға. Өздері үй жағдайында осыны қайталап тіккісі келетін жағдай көп болады. Сонда сіз маман ретінде қандай кеңес бересіз? Маман ретінде мен болашақ ана, болашақ жарларға беретін ақыл кеңесім. Қорықпаңыздар, бірінші әуелі үйреніп алыңыздар, курстарға барыңыздар, тігіңіздер. Алтын ханым, тағы да рахметімізді айтамыз. Сіз өзіңіздің шын мәнінде Алланың берген бір тамашақ бір мінезіңіз, көңіл күйіңіз соншалықты ашық, жарқын екенін мынау үстіңізге киген көйлегіңіз де, өзіңіздің сөзіңіз, әңгімеңіз де барлығысы біздің студиямызға бізге бір әдемі көңіл күй сыйладыңыз. Ары қарай бағдарламамызды жалғастырайық.